Омыртқадағы дегенеративті өзгерістер, яғни асихондроз қалай пайда болады? Бұл ауру ағзаның қандай мүшелерін зақымдауы мүмкін? Оны қалай емдеу керек? Статистикаға көз жүгіртсек, бүгінде халықтың 80% осы сырқатпен ауырады екен. Жалпы асихондроздың 22 түрі болса, көбінесе адамның мойын, кеуде, бел омыртқалары зардап шегетін көрінеді. Асихондрозға шалдыққан кезде омыртқа аралық дисктері жаңағы бұзылысқа ұшырайды да, оның арасынан шығатын жұлындар сығылады. Соның әсерінен адамда жиі бас ауыру, бас айналу, құлақта шудың пайда болуы, көру қабілетінің төмендеуі, сонымен бірге жаңағы көздің алдында шығын шіркейлер ұшып жүрген сияқты болу, сонымен бірге вестибулярды аппараттың бұзылысына әкеліп соғады. Асихондрозға шалдыққан адамның мойын бұлшық еті, иық, арқа мен екі қолдың бұлшық еті сылдырап, тез алып қалады. Омыртқа арасынан шыққан жұлынның талшықтары қысылып қалса, адамның жүрек түсі шаншиды. Сондай ақ адамның иығы мен буындары ауруы мүмкін. Бір айта кетерлігі, мұндай кезде сырқаттар өзін ревматизмге шалдықтым деп қателесіп жатады екен. Сондықтан диагнозды тек дәрігерлер қою керек, дейді мамандар. Асихондрозбен невропатолог, дәрігер-невропатолог емдейді. Ал диагностикалық мақсатта рентгенография, компьютерная томография және магнитно-резонансты томография тәсілімен анықтауға болады. Ал емдеу тәсілдері көбінесе өршуден тыс кезінде физиотерапия, содан кейін емдік дене шынықтыру тәсілдері, массаж, мануалды терапия сияқты емдеу тәсілдерімен жаңа сауықтыруға болады. Ал өршу кезінде тек қана медикаментозды емді қолданады. Яғни стероидті емес, қабынуға қарсы дәрілерді таблетка түрінде немесе жаңағы инъекциялық түрінде қолданады. Күні бойы бір орында тапжылмай отырып жұмыс істеу бұл ауруды асқындырып жібереді. Ал сырқаты асқынған адамның дауысы шықпай қарлығып қалады екен. Сондай оның ағзасы әлсірейді, әрі кез келген нәрсені көңіліне алып тез ренжіп қалатын болады. Индира Мұратбайқызы, Нұрлан Қуанышев, Алматы телеарнасы.